бірінші ақпаннан бастап коронавирусқа қарсы екпе жасала бастады. Және де соған байланысты ең бірінші осал топтар екпені алып жатыр. Олар ең біріншіден медицина қызметкерлері болып табылады. Олар жедел медицина қызметкерлері, ауруханаларда, стационарда жұмыс істейтін, инфекциялық ауруханаларда жұмыс істейтін дәрігерлер. Сонымен қатар екіншіден олар қазіргі таңда мұғалімдер екпе алып жатыр, полиция қызметкерлері, оқу орындарының мұғалімдері және де студенттер. Сонымен қатар төтенше жағдайлар, ішкі істер министрліктерінің қызметкерлері алып жатыр. Және де Қазақстан Республикасының президент басқармасына жұмыс істейтін адамдар екпе алынады. Және де кейін созылмалы бар аурулары бар науқастар екпе алынатын болады. Қазіргі уақытта біздің ауруханада 200-ден астам адам екпе алды. Коронавирусқа қарсы екпені алған, осы уақытқа алған адамдардың арасында жағымсыз әсер әлі белгіленген жоқ. Және де айта кететінде, бұл вакцинаны алғаннан кейін әрине әрбір адамда өзіндік жауап ретінде реакция пайда болуы мүмкін. Ол дене қызуының жоғарылауы ретінде, вакцина қойылған жерде жергілікті өзгерістер, қызарулар ретінде көрілуі мүмкін. Ал нақты бір қауіптілік дегенде ол бізде әлі белгіленген жоқ. Аллергиялық реакциялар байқалған жоқ. Онкологиялық аурулар бар науқастарға ол қатаң түрде тыйым салынады. Жүктілік кезіндегі әйел адамдар, емізіп жүрген әйел адамдар, 18 жасқа дейінгі балалар және де иммунды тапшылық аурулары бар науқастарға алуға болмайды. Және де атап өтетіндей, коронавирустың жіті немесе симптомсыз түрімен ауырған науқастарға тек қана 6 айдан кейін ғана екпен алуға болады. Және де егер коронавируспен қарым-қатынаста болған науқастарға тек карантин біткеннен кейін ғана бұл екпені қоюға болады. Вакцинаны алар кезде міндетті түрде емхананың дәрігерімен адам қаралады. Бұл жерде оның жалпы жағдайы бағаланады, дене қызуы өлшенеді, артериялық қан қысымы, жүрек соғу жиілігі өлшенетін болады. Және де бұрын ода басқа вакцинаны алған кезде аллергиялық бір реакция болды ма жоқтығы анықталуы керек. Егер де оның белгілі бір қарау кезінде дене қызуы жоғарылаған болса, немесе жөтел белгілері бар болса, онда белгілі бір уақытқа оған медициналық шегерілу беріледі, және де екпе қойылмайтын болады. Екпе жасалатын алдында арнайы бөлме дайындалады. Ең бірінші, біз білетінімізде екпені бірден 5 адамға қою керек. Сол себепті арнайы 5 адам таңдалады. Және де егер 5 адамнан кем адам болса, онда вакцина жасалынбайтын болып келеді. Себебі вакцинаны 18 градустан төмен ортада сақтау керек. Және де оны ашқаннан кейін ол тек қана 2 сағат жарамды болады. Сол себепті 5 адамға сол уақытта қойылады. Және де вакцина қойылғаннан кейін олар 30 минут ауруханада, емханада дәрігердің бақылауында болады. Және де бұл жерде екпені қойған кезде бір дәрігер, бір медбике және де тіркеуші адам сол жұмыстың барлығын атқарады. Және де ол бірінші компонентті енгізгеннен кейін, ал 21 күннен кейін екінші компонентті енгізеді. Және де әрбір адамдарды вакцинациялағаннан кейін әрине зарарсыздандырады. Себебі олар бір бөлмеде отырады, қайткенмен де тазалық шаралары сақталынып отырады әрқашанда. Бұл GamCovidVac Sputnik V вакцинасы болып табылады. Ол Ресейде шығарылған болып келеді, және де қазіргі таңда біздің Қазақстанда да бұл вакцина жасалып жатыр. Бұл бірер уақыттан кейін Қазақстанда шығарып жатқан вакцинаны қоя бастайды. Бұл вакцина екі компоненттен тұрады, біз білетіміздей.
бірінші компонентті енгізгеннен кейін адамның ағзасында белгілі бір мөлшерде антиденелер түзіледі. Және де 21 күннен кейін екінші компонентті енгізеді. Бұл екінші компоненттің ерекшелігі, ол бірінші компонентті енгізгеннен кейін түзілген антиденелердің күшін және де санын көбейтеді. Адамда иммунитет түзілу үшін. Денсаулық зор байлық деп басқа айтылмаған. Сол себепті өз денсаулықтарыңызды, егер де осындай вакцинаны қоятындай мүмкіндік бар болғандықтан, алдын алу шараларын жасап, вакцинаны қоюға кеңес берем. Себебі адам сақтанған болады, сыртқы ортаға адамдарға да қауіпті болмайды, өзінің денсаулығына деген кепілі болады. Сол себепті бұл вакцина тексерілген, қайткенмен де қаншама адамдар уже бұл вакцинаны қабылдады, және де кері әсерлерін, бір ауыр аллергиялық реакциялар байқалған жоқ. Сол себепті мен адамдарды бұл вакцинаны алуға шақырамын.